Алхамдулилла, мына ағайындар, мына мешіт медресені көріп жатсыздар, мына салып жатқан мешітті көріп жатсыздар, осының барлығы сіздердің дұғаларыңыздан. Мына біз садақа жәшіктеріне Жәннатул Фердаус қоры ашып, қанша-қанша адамдар беріп жатыр. Қанша-қанша адамдар беріп жатыр. Солардың ішінде мына өздеріңіз отырсыздар. Алла қабыл қылсын. Дұрыс, бір адам 100 теңге берер, бір адам 1 теңге берер. Бірақ маған бір апай ізбандап айтып жатыр. Айналайын Абдығаппар дейді. Сонда мешіттер салып жатқан екенсіңдер. Сонда оқу корпустарын салып жатыр екенсіңдер. Мен өзім жесір әйелмін. Мен саған еш нәрсе бере алмадым. Мен пайғамбарымыздың бір өмірбаянын оқып қалған уақытымда пайғамбарымызға бір жесір әйел келіп, адамдар сізге түйе беріп жатыр, біреулер құрма зар беріп жатыр, қанша-қанша нәрселер беріп жатыр. Менің ештеңем жоқ, бірақ менің мына 10 жасар балам бар, осы баламды сізге қызметке бердім деген екен. Бірақ Құдай мені перзентінде сығып қойған, мен тумас әйелмін. Бірақ Абдығапарсан біліп қойған, мен күні-түні тахаджуд намаздарымда сендерге дұға қылам дейді. Атасына рахмет. Оның дүниесі жоқ, оның күйеуі жоқ, тіптен ол тумас, перзенті де жоқ. Егер деді балам болғанда еді, сендерге қызмет қылуға берер едім мен дейді. Аллах үшін берер едім дейді. Аллах сол апамыздың да дұға тілектерін қабыл қылсын. Аллах субхана ва тағала аса қамқор, ерекше мейірімді болған ұлы зат.